Жаннур, сен ортага чыкканда мына жерде абылай микрофонсуз такаппарлыктын символу деп жатыр. Неге айтып айт? Энди Шах мырза мына жакта таныстык барысында көрүп жатırбыз. Энди мына жерде 2 ай күттү үмүткерин. Сонча кайта-кайта жаңа айтасың үйгө барып, муңаям, терезеге карайым да бир тындырып тасканын өткөн күлүм деп айтасың да мисалда 2 ай күттүн келди, оган көңүл бөлмөйсүң, не кездешпейсиң. Мырза, караш bir emes, iki emes koysağndaş. Bir gün de kaz keledi. Kişe deyim de, mesela, 3 jigit kirip kelgende, ladna, men endi bitip ağızım aşılatındayım bar, ümitkerim jok ya. Jannurga ne jok deyim de, mesela, ümitkeri bar, mutup ket deyip ümitkeri bar. Bırak Jannur aytıp aytpadım dedi o. Bilmeyim endi, Meyirbek oydan çıkarıp aldı ma, baskası ma. Bırak endi, osı uakıt içinde Marğulan'ın boyu össe, onda Jannur'dun köngül küyü jaydarı bolıp, kadimge kuanıp turgan çıkar. Öspese ne boladı? Kızık negizi, boyga osınçama mən bergen bizdiñ Jannurumuz. Ümitkerimen kezdestime, keşegi Danielde karsalgan Jannurdun türün körüp, Marğulan renjigen jok pa, onu jarnamadan keyin talqılaymız, alıstamaңыз. Сұрақтары бар сияқты. Кеше Данилдар студияға келген кезде неге сонша эмоция білдірдің деп жатыр. Жаннур, бүгін біраз сұраққа жауап беру керек болады ау, деймін, иә? Сұрақтар өте көп. Қындыз, басқа-басқа осы туралы сен айтпай қоясың ау, өткені осы жаңаға қонжық болып, үміткер болып келді ғой Ақтөбеден. Сол кезде сен де әділетпен далада кездесіп, көз салып, сөз салғансың. Сен де деген қалай кетті? Мен де сөйтіп жатырмын деген сөз бе? Жоқ, сен басқа-басқа жоқпын ғой, қонжықтың атқан жоқпын ғой, әділеттің атқаннан кейін сондай болып қалды, ол қате, иә. Ал сен демек, жігіттің атпайсың деген сөз, сол себепте басқа жерде көзің салып жүрсің деген сөз. Жоқ, әңгіме ұнатқан атпағанда емес, мен көз салып теманы бұрмай қойыңдаршы. Кеше ана үш жігіт келді ғой, красавчик, сымбатшы. Сендердің сөздеріңе айтайын, сол кезде анаяқта көздерің жарқырап, бүгін не мысық болып отырсың сен, Жанна? Әй, бәрінің де, мен тек қана менің емес, барлығының көздері жарқырады ғой. Құндыз, Мадина үшеуің қарады. Сендер отырасыңдар ғой, басқа-басқа сен отырасың. Каждый үміткер келгенде вау, вау деп. Енді вау деген моя фишка, че там, ассалаумалейкум. Фишка, фишка, бізге де фишка, ал не істейсің? Жаннур, үміткерге деген ешқандай құрмет жоқ. Үміткер деген ешқандай құрмет жоқ. Кеше сен мына жерде оқып, кеше келген кезде жігіттер аузынан суың ағып осы жерде отырған кім? Әуелі үміткерді шақырып алайық, үміткердің көзінше әңгімелесейік. Марғұлан, келіңіз ортаға. Қалыңыз қалай? Жайғасыңыз. Жайғасыңыз. Көңіліңіз жақсы ма? Шүкір. Жақсы. Сол, білуіміз бойынша Жаннур екеуіңіз күнде кездесіп жүрсіздер. Бір аптадай болды. Бір аптадай болды. Алматыда емеспін. Кеше жолда 2 күн қалып қойдым. Қар борып, таразда қалып қойдым екі ортада. Атпен серуенде барлығы сол жаққа кетті ғой. Сонда болды. Сонымен шақ жеттім Алматыға. Қашан кеше келдіңіз? Кеше келдім, иә. Кеше келдіңіздер. Аха, кеше шығуым керек болатын, үлгермей қалдым. Үлгермей қалдыңыз. Енді бірақ енді кешке Жаннурмен кездесіп үлгердіңіздер ғой, иә? Жоқ, мен туысқандарымның үйінде болдым. Өйткені ол кісілермен де келгелі көріскен жоқпыз. Маған арнап дастархан жайып қойғаннан кейін сол жаққа барып, жарлық Жаннурдың өзіне ескертіп айтып жіберген. Сонда көріспегелі қанша, соңғы рет эфирде көрістіңіздер ма? Соңғы рет эфирде көрістік. Одан кейін Шымкентке Марғұлан кетіп қалды. Жаңа өзінің шаруаларымен, бірақ кеше келді, кеше келгенін білемін да. Сосын эфирден шыға салып, мен жазып жібердім, бүгін кездесек деген сияқты да. Енді бір апта көрмедік қой. Алдыңғы осы жерге шыққан кезде айттым, мен может Марғұлан менің ойымды өзгертетін шығар деп. Мүмкін сол жағынан бір жұмыс жасай ма деп ойлап едім, бірақ басқа жақтан жұмыс жасап жүр. Қандай басқа жақтан? Басқа енді өзінің жұмыстарымен жүр дегенім ғой. Сөйтіп айтпайсың ба, өзінің жұмыстарымен жүр деп, басқа жақтан жұмыс жасап жүр деген қалай кетті? Менің ойымша Марғұлан тек қана эфир үшін ғана келеді ғой деймін. Негізі бір апта болды ғой кездеспегелі. Мен мысалы Жаннурдан күнде сұраймын, үміткермен қалай кездесіп. Бірақ бәлкім енді сол бір аптаның ішінде мысалы 24-7 онлайн байланыста болған шығар. Бірақ Шах мырза, менің де досым барды ғой, Әділжан деген бауырым. Бірақ ол 3 күн бұрын келді. Сен кеше ғана келдің деп отырсың.
Әділжаннан сұрайын, Марғұланмен бірге келдік деді. Мен Әділжанды, ол шаруасымен тойым бар дегеннен кейін пойызға мінгі жіберген. Өйткені біз Әділжанмен осында танысып, мен айтқан өнеріңе қолдау білдірейін, сапарлас дос болайық. Сондай нәрсе болды. Одан кейін оны Шымкентте мінгізіп пойызға мінгі жібердім. Мен шаруаларым бітпегесін осында келе алмай қалдым. Бірақ онда Әділжан өтірік айтқаны ма, енді Ерболға айтыпты ғой, Марғұланмен бірге келдік деп. Мен келмеді ол. Маған Әділжан айтқан, мен бүгін шығып жатырмыз Марғұланмен деп. Бұйырса ертең боламын деп айтқан маған. Дейді. Неге өйтіп айтуы мүмкін? Сіз шынымен де нақты кеше келдіңіз? Факт бар. Мен өзімде бар. Видео дәлелдері бар дейсіз ғой. Жанұр дәлелдерді жақсы көреді, иә негізі. Дәлел қайда деп сұрасаш, дәлел, дәлел маған керек деп. Жанұрға керек болса ол дәлелдер жалпы. Негізі бар ғой Марғұлан, мынандай дүниеге сенесіз бе? Көзден кетсе, көңілден де кетеді деген. Сенесіз? Иә. Сол үшін көзден кетіп жүрсіз бе? Жоқ. Негізі шақ мұрсы. Мен айттым, кішкене бір өзім жеке басыма қатысты шаруалар болды, сонымен ғана кетіп қалғам. Бірақ енді таныстық нақ басталған кезде кетіп қалғаныңыз бір түрлі болды. Иә, Еділ. Марға, ассалаумалейкум, ақтөбе. Иә. Бауырым, жалпы кешегі эфирді көрдің ба? Жаннұрдың ше енді бағана шақ мырза айтып жатыр ғой, көзден кетіп жатыр деп жатыр ғой көңілі. Кеше көзіне ие болмады Жаннұршы. Бүгін білмеймін енді күшті. Бағана да негізі амандасқанда кішкене ыңғайсыздық болып қалды, енді негізі. Марго бит амандасып отқан кезде Жаннұр кішкене артқа тартыпшы. Жалпы оны бұрмалай қояйын. Кешегі жалпы эфирді көрген кезде қызғаныш болды ма Жаннұрға? Өз пікіріңді айта кетсең кешегі эфирде, егер көрсең бауырым. Мен айтып отырмын, жолда болдым. Кешкісін келдім осында. Бірақ оның барлығы жаңағы YouTube-та нұсқалары бар ғой. Айту арнасында да толық нұсқасы бар. Жоқ, мен келгеннен кейін үлгермедім ешқаяққа. Шынымды айтсам, туысқандарыма барып, и одан кейін студияға барып, ол кісімен де сөйлестім, бірақ айттым, кеш қалып келіп келуім мүмкін осында саған қарай. Бірақ енді түн болып кетті да, мен Жамбылға қарай кетіп қалғанмын. Ар жағына маған келуге көліктің үшін кеш болып кеткеніне байланысты болмай қалды менде. Шақ мырза, мен Жаннұр мен Құндызға айттым деп отыр да. Мысалы сендер екеу қойшы, мен ғана демей қойшы, кеше YouTube-та аузыңа тілің тіліңе тимей сөйлеп жаттың ғой, ойбай, Нұрболды қара, ананы қара, мынаны қара деп конкретно. Мен екеуіне қойғым келеді, екеуі үйленетін бағдарламада отыр да қазір, ішімен де өздерінің жігіттерін күтіп, енді мен бұларға сұрақ қойғым келеді да, кеше мысалы Жаннұрдың өзі үміткері бола тұра, бір жігітті жаңағы орыс жігітін көріп, үміткерін ұмытып кетті. Ертең сонда үйленген кезде сондай сымбатты жігіттерді көрген кезде күйеулеріңді ұмытып кетесіңдер ма не? Сымбатты екенін деген мен де мойындап тұрсың, иә? Егер де сендер де сөйтіп накачанный болсаңдар, біз де сендерге қараймыз негізінде. Қарадым болды. Сосын Еділ айтып отыр ғой, Жаннұрға көзіне ие болмады деп, сен көзіңе де аузыңа да ие бола алмайсың ғой. Жоқ, Шат мырза, мына жерде айтып кетейінші тағы да Құндызға қосылып та. Кеше біздің жігіттер енді атылып жатыр ғой, Құндыз бен Жаннұрға да атылып жатыр. Кеше Айбекке де үміткер келген кезде өздерің де ауыздарыңнан суға ағып жатыр ма? Вау, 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 мына жерде қарап. Жоқ, Нұрсұлтан конкретно аузынан су аққан дәлелдеп берші бауырым. Нұрсұлтан сол кімнің аузынан су айтып берші конкретно. Нұрсұлтан сен Данилдерге енді аузынан су ақты ғой, сол сияқты ғой бауырым. Нұрсұлтан, ер балаға жараса да, кімге қараса да, қыз баласы қырық үйден түйу деген бар. Қыз баласы деген кішкене өздерінің ауыздарынан суын ағызбай, көздерін тыйып отыру керек, төмен қарап отыру керек. Сендер кеше деген Жаннұрмен Құндыз жігіт келген сайын, ой, осы жерден тұрып кетейін деп, атылып кетейін деп, бір күнге жақсы жігіт екен, Валентин күн тойлатайық деген ой болды ғой сендерде, дұрыс па? Мен өз ойымды қоса кетейінші, кешегі эфирді көрдім да, мен сейчас бұл балаларды былай сырттай танимын ғой негізінде. Бірақ мынандай көз бояушылық бар да, көз бояушылық бәрімізге ұнай ма деп қоямын. Осы орайда енді басынан Құндыз бен Жаннұр айтып жатыр ғой, енді менде де көрдім эмоцияларын, кәдімгідей көздері бақырайып кетті ғой. Бірақ ол жігіттер, мен жеке ойым, бәлкім ренжіп қалмасын болашақта, бірақ химиктер деп ойлаймын мен. Оны ондай денені шығару үшін кішкене бәлкім андай нәрселерді қолдану керек шығар деп ойлаймын. Жоқ, негізінде жігіттердің денесіне қатты прям нетіп жатсыңдар, қызғанып жатсыңдар ғой. Өздеріңде мысалға ерні сірілген, кірпік жасалған, беті ботокс, қыздарға қызықпайсың демеш, сен бір қараған кезде ол білінбейді саған. Көзі жасалған, арты жасалған, но жігіттер, елки-палки, қойдыңыз, пожалуйста. Вот шынымен де, сенде бір қараған кезде білмейсіңдер ол жасанды ма жоқ па. Шашы қысқа болуы мүмкін, бірақ саған ұзын шашты қызынауы мүмкін да, ол наращивание жасауы мүмкін. Сен бірден ондай екенін білмейсің ғой. Жоқ, Даниярға айтқым келіп отыр. Данияр, сен ол еркектерде нең бар, қалай шығарса да денесін шығарып алған жігіттер ғой. Просто осы жерде мен просто жаңа
Kızlardın solay сразу бит бир көргенден кетип калганын нетип отурмун да. Жок, ишо ол кош жарай, өзү жарай бир кызыгып караган чыгар, кыз болгонунан кийинче бир унатып. Бирок мынака келди да Нурболду түшүрүп, ананы караш, сен мындай казактын жигиттери мындай андай деп. Просто кундуз конкретно кеше сен сол сөзөң мага катты унамады. Эке бан, хорошо, Нурболго тийсин деп атсың, бүгүн энди бул нерсени козгоого болотун чыгар, э? Нурболго мен кай жагынан тийсим, денең кичкентай деп айттым ба? Мен айттым 20 жастағы жігіт қарашы дедім. Қандай жанағы харизмасы, қандай ұрып тұр, сөйлеген сөзі қандай нақты деймін да? Неге сен Нұрбол солай сөйлемеске? Эфир сыртында қандай көңілді жігіт? Қалай жақсы сөйлейді? Неге эфирге келгенде сен басылып қаласың деп жатырсың? Сен табиғатты түсіндіру үшін кішкене сөйлей білу керек. Сөйлей білмесең, хотя бы іске болу керек қой. Итак, ол сөйлей алмай жүрген адам ол. Сен сөйлей алмайды. Анау мынау мыңқайып аузы келген, мынандай 20 жасар ананы қара, мынаны қара деп. Сен конкретно оның табиғатына тиісіп отырсың, болды. Жоқ, мысалы Құндыз айтады ғой, неге мысалы Нұрбол отырып кешегі Данилға қарап, қарасыз, екеуміз де 20-дамыз, е? Мен сүрген өмірді ол да сүрді. Екеуміз де бір Қазақстанда тұрамыз. Ол қалай өзін жаңағы көрсетеді, мен қалай өзімді көрсетіп отырмын. Оған жаңағы уақыт керек емес, ашылуға уақыт керек емес, оған іштеге керек емес, ол бір құбылыс сияқты келді, бәрін таңғалдырды, кетті. Мен де тура сондай, неге бола алмаймын деп, неге өзін қамшыламайды Нұрбол? Жоқ, бұл жерде қамшылайды ғой. Айтсайшы, бұл жерде енді табиғаттық мінезіне байланысты әңгіме болып жатыр ғой. Бұл жерде жасқа да байланысты емес. Мысалы, мен Еділді енді танысып жатырмыз ғой да, осы недавно келді, бірақ қандай да бір жаңа қатысушы келсе, осы жерге сәл-пәл үйренісіп отырады сөйлемей. Бірақ байқаған бойынша Еділ келгелі тақ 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 тақ. Өзінің табиғаттық мінезі сондай да, просто ол адамның. Ал Нұрбол шатастырмаңдаршы, мысалы кеше ортаға шыққан Данил болып танысқан жігіт, ол бір келіп, бір мақалдап, мәтелдетіп, бір өлеңдетіп бірдеме айтқан жоқ. Нақты қойылған сұраққа, қысқа нұсқа, нақты жаңағы дыбыс интонациясын дұрыс қойып қана нақты өте қысқа жауап берді, бірақ қалай жауап берді? Яғни бұл жаңағы білім мәселесін айтып отырмыз ғой. Әрине. Енді бұл да бір, яғни көргендіктің, сананың, білімділіктің, оқығандықтың көрсеткіші ғой, иә мысалы. Бір адам бар мысалы. Қалың қалай деген кезде, негізі былай ғой, жақсы, енді негізі келелді, отырдық, енді болды, енді солай болды. Деп айтады. А біреу айтады, қалың қалай деген кезде, рахмет сұрағаныңызға. Қалым өте жақсы. Өзіңіздің де қалыңыз жақсы деп ойлаймын. Бүгін осындай тамаша керемет күн болып отыр. Барлықтарыңыздың көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болсын деп мысалы әдемі жеткізе алады ғой кез келген адам. Бұл бір шешендік өнер емес қой? Құндыздың айтып отқан сөздерінде жаны бар, өзіне бір мотивация болсын, сенде бір жерің кем ба деген сияқты. То есть, жоқ, мен саған бірінші қарсы шыққам. Просто әр нәрседен бір пайдалы нәрсені айтуға алуға болады дегенім ғой. Жоқ, мысалы, осы Данияр мен жаңағы Құндыздың айтуы бойынша адамның біз табиғи өзінің мінезін одан сайын басып тастаймыз. Бізді кішкентайымыздан тәрбиелеген ғой, көршінің қызын қараш, көршінің баласын қараш, неге осындай болмайсың деп. Жұрттың баласын қара. Вот жұрттың баласы дегенде адам деген өспей қалады, сонымен жарысып өмір бақи. Жұрттың баласы дегенде бір бала расы басылып қалады, ал екінші бала бар, керісінше мотивация алады. Ол бірақ туа бітті. Керісінше мен сол жұрттың баласынан қай жерім кем, мен артық боламын дейтіндер де бар ғой. Ал Нұрбол сол басылып қалатын жігіттердің қатарынан болып тұр ғой. Сіз бір қыз бен Құндызды салыстырдыңыз ғой мысалға. Вот сол қызды мықты қыз, осындай қыз деп. Сол Құндызға айтқансаң, Құндыз намыстанатын. Мен ол басқа тұлға, мен басқа тұлға. Сол сияқты Нұрбол басқа тұлға, Даниэль басқа тұлға. Бұл бұның мінезін өзгерте алмайсыңдар. Жоқ, табиғат қарайсыңдар, табиғаттан тиісіп жатырсыңдар ғой. Құндыз, мына жерде екі қателігің бар жалпы. Айтайыншы, мысалға табиғатына тиісіп жатыр ғой Нұрболдың. Мынандай, мынандай, неге мынандай болмайсың, мынандай болмайсың. Мысалға онда, мысалға келтірейікші, мысалға 90-шы жылғы бір жігіт дейік, оның бір баласы бар, ал 90-шы жылғы бір жігіт, басқа бір 90-шы жылғы бір жігіттің 5 баласы бар. Неге? Тоже сұрауға болады ғой, мысалы, салыстырған кезде де. Сенде жарысатын дүние тапқан екенсің қарағым бар ғой. Шынымен де. Сенде бір салыстыратын дүние тапқан екенсің. Нұрболдың табиғаты дегенге мен кішкене келіспеймін. Нұрбол мен Данилды салыстырып жатырмыз ғой, бірақ олардың өмір сүру жолдары әртүрлі ғой. Нұрболдың кішкентай кезінде қандай травма алғанын білеміз мысалға, иә. Бірақ қараңыздаршы, Нұрболға осы күнге дейін жұмсақ айтып келдік қой. Жаңылхан күнде жұмсақ айтады, ақ Нұр бар, иә мысалға, иә. Сен былай айтшы, Нұрбол былай істесең былай жақсы болады. Мынау жаңа тараптың барлығы жалпы Нұрболды жақтап отырады кәдімгідей. Жұмсағынан айтып, бірақ сол көмектеспей жатыр. Мүмкін енді Құндыздың қатты айтқаны көмектесетін шығар. Барлық дүниені сынап көру керек емес пе? Мәпелей бергеннен екеу болмайды ғой. Жаңылхан маған тиісіп жатыр да, жасың 30-дан асып, бірақ қана балаң бар деп. Мен өкінбеймін оған ешқалай, Жаңылхан. Менің мысалы
Dostlarımın 7 balası bolsa da, men jalpı özümnün bir balamdı kalay ösürüp jatkandığıma, kalay ösüp jatkandığına, kanday äke sezimin sezinip jatkandığıma dän rizamın özüm, jeke basım barı. Şahkıza degen jok, 90-cı jılgı bir jigitten. Men 90-cı jılgı bir jigitten bu, ya? Sizin jılgızı bilmeydi ekken. 90-cı jılgı bir jigitpin, bir balam bar. Jäne 90-cı jılgı ekinci jigittin bir 5 balası bar eken dep özümdü kem körüp turgan jokpın özüm jatkanday jerde. Jok, sol üşin go Şak Mirza, biriwde biriwge salsırga boyt. Ertең misal bizde kunduz salsırsak bolat da, ol adam salsırıp ösen, ar kaysının lutchi şıga beredi ol salsırıp ösen. Sol üşin aytıp otırım da kunduz salsırma sen onu dep. Al sen просто айтсайшы мотивация ретінде айтатын болсаң сен бұлай жеке айт. Именно сондай өзге ұлттың адамдары кеп алдыңа кеп тұрған кезде өзің көз бояушылығыңмен адамды қазақ жігітін көмеудің керек жоқ. Мысалы қалай айтса Шақ Мырза, әркімнің өзінің жүріп өткен жолы бар. Шемішке алқабымен, жүгері алқабымен жүрген адамның соңында біреуінің қолында жүгері, біреуінің қолында шемішке болады Шақ Мырза. Тура сол сияқты ғой. Мен мысалы бірақ енді айтады ғой, я жақсыдан үйрен, жаманнан жирен. Ал енді менің өмірімде кезінде бір травма болған. Ал енді мен ынжық болыппын табиғатымнан деп өмір бойы ынжық болып өл деген ешқандай заң жоқ қой, я. Өсе келе, көре келе, біле келе, елмен араласа келе, жаңағы көре-көре көсем боласың деп бекер айтпайды ғой. Мысалы қараш, мен қазақпын. Орыс ұлтының бір жігіті келді. Басы бозып атыр менен. Неге? Мен қазақ болғаным үшін одан мықты болуым керек деп неге шабыттанбайсыңдар, неге ақталасыңдар, соңды түсінбей отырмын мен. Және мына жерде Олжас айтып жатыр да енді, Жаннұр мен жаңағы Марғұланнан да бір әңгіме сұраш, екеуінің бірде әңгімесі бар ма ортақ деп. Менің ойымша ешқандай әңгіме жоқ екеуіңізде. Жай бір жаңағы не, қалайда ана автобус күтіп отырған тұрақтағы екі бір кездейсоқ неге жолаушы сияқты, яғни аялдама жоқ, әлде бар ма бір тұшымды әңгіме? Анау айтқандай арамызда мүлдем әңгіме болған жоқ. Енді кездеспегенімізден ақ уже белгілі ғой. Енді жазады инстаграмнан, қалыңыз қалай, жақсы ма? Енді бұған мысалы Марғұланды кінәлауға бола ма? Мен мысалы кезде өткен кездесуде айттым ғой, иә, жігіт ынталанып келгені көрініп ақ тұрды. Жанрды жаулайыншы, жанрды көрейінші, жалпы жанрға ашылайыншы деп кәдімгідей ынталанып келді. Жанр мына жерде ананы сылтауратты, мынаны сылтауратты, түбіне келгенде бой мәселесіне келіп тақалды. Содан кейін бүкіл ынта қашып кеткен шығар, ә, Марғұлан? Марғұланның ынтасын өзі қашырып алған сияқты шынымен де. Бізде мынандай нәрсе болды, көп сұрақтардан мына жақтан қай үшін келіп жатсың ба дейді да мысалы. Мен сол сұрақты осы кісілерге қойғым келіп отыр. Мына жерде отқаны 2 жыл 3 жылдан бері бар. Қанша үміткер келді, кетті, өзгеріс жоқ, просто отыр. Е. Мен келгенім кеше. Мені көп нәрсе сұрайды. А бірақ жоқ, бұлай емес. Мен айтқым келген, мен бұл жаққа қайым үшін келген жоқпын, мысалы өзіме өмір сүретін адам үшін ғана келген. Болды, мен келдім, и бос кете қаламын. Басқа ештеңе керек емес болды. Сондықтан, біз қазір жақсы таныстық, жақсы сыйластық, жақсы дастархандас болдық. Түйінге келген кезде біз екеуміз дос болып шештік болды. Жақсы дос болып бір-бірімізге үнемі қолдау білдіретін. Өйткені ынта қашып кетті, иә? Жоқ, енді ынта қашқанда әркімнің талғамымен таласы бөлек қой. Яғни қыз өзінше менсінбей жүргенін байқадық, маған да бұл аса қатты қажет емес деп ойладым. Жоқ, олай емес. Шыққан еді ғой Жаннұр басында. Жоқ, енді өзіңіз айтқаныңызды естігенбіз. Иә, білемін, мен де келдім, ниеттеніп келдім. Болмады енді, көрдік. Бірақ достық бар, сыйластық бар. Енді түсінікті, енді жігіт басқа не дейді мысалы? Бұл жерде мен Жаннұр ғой, иә. Жаннұр, сен өзің айтып отырсың ғой, бірнеше маусым бойы отырып, жалпы үміткер қабылдап, не істеп отырғанын өздері білмейтін адамдар өздерінен өздері сұрамайды, мен не істеп отырмын деп. А кеше келген менен сұрайды деп. Мысалы соны Жаннұрдан сұраш. Жаннұр мысалы үйленуге мұқтажбын деп мына жерде қалай дәлелдеді, иә? Кәдімгі кезінде қауіпті аймаққа кірген кезде көзінен жас ағып тұрып, халықтан сұрап, кәдімгі кешіріңіздерші, мен нағыз мұқтажбын, маған әйтеуір жаңағы бір жылы ниетін, қамқорлығын көрсететін бір 10% бір түйірдей бір дүниені көрсететін бір жігіт болса мен жары боламын ғой оның деп айтты ғой мына жерде. Бірақ содан кейін келді де, ал міне, ал жарың болайын деп келген кезде сенің бойың, сенің аяқ киімің. Мен өзім ұнамаған адам, өзім ұнатпайтын адамға сонда күйеуге шығып кетуім керек па, мұқтажбын деп? Сондай ғой. Қалай сонда?
Сонда сен бойға байланыстың атасың. Жоқ, әкше бойда емес. Сонда мен түсінбеймін, сіздер. Бүгін қатысушылардың сізге сұрақ қоятын күні болып отыр ғой деймін, кәдімгідей. Не болды барлықтарыңызға? Өздеріңіздің сұрақтарыңызға өздеріңіз жауап бере алмайсыздар ма әлде? Жоқ, енді жалпы мен ойлаймын да, мен күйеуге шығуға шынымен де дайынмын. Шынымен де мен күйеуге шыққым келеді да. Енді мен уже мартта мен 6 жыл болады менің ажырасқаныма, уже келесі айда 6 жыл болады. 6 жыл мен жүріп қалдым. Былай жүрген жалғыз жүрген маған да оңай емес. Сондықтан мен шынымен де күйеуге шыққым келеді. Бірақ мен өзім ұнатпай тұрсам не істеймін айтыңыздаршы. Мен өзім ұнатпаған адамға күйеуге шыққым келмейді. Мен ұнатпаған адамға негізінде ұнатпағаны дұрыс болды. Себебі мен Марғұлан сіз не үшін келгеніңізді жалпы түсінбеймін, түсінбедім. Және де сізде қызығушылығыңыз жоқ. Сонда жанр ұнатып қалса, кейін ол жаман болшы еді, керісінше. Себебі мүлдем қызығушыңыз жоқ сізде. Жарайды, сіз кездесіңіз Шымкентке дейін, күнде олар кездесетін. Жанр шынымен де сыйластықпен қараған үміткерге. Бірақ енді келген үміткерге етегінен жабысып кетпейді ғой тоже. Әрине тұрмыс құрғысы келеді, семья құрғысы келеді. Мұқтаж, бірақ... Сіздерге етегінен ұстап, ешкім келмейді қойсын, ешкімнің етегінен жабыспай, өмірлеріңді жалғыз өткізіңдер. Етегінен ұстап кет деп, үйленіп кет деп, ешкім айтып жатқан жоқ. Кім айтып жатыр саған? Ешкім ешкімге айтып жатқан жоқ. Таныстық, көрсін, білсін, өзінің талаптарынан кішкене аттан өтсін. Мысалы, мынандай жігіт келіп тұр екен, өзінің қаласынан келіп отыр. Мысалы дашы, мен негізі Марғұланға бала десіп айтқым келіп отыр. Мысалы, қолдап кеткім келіп отыр Марғұлан. Неге? Өйткені осы жерге жауапкершілікпен келіп, таныстықты өзі тоқтатпай, осы келісім екіміздің ортақ шешіміміз деп кетіп бара жатқанына мен мысалы рахмет деп айтқым келіп отыр Марғұланға. Жоқ, мен не істедім, айтшы. Бір минут, Шақ мырза, бір минут бола ма? Мен негізі бұл жерге келгенде ешқайсысымен баста келгенде айтқам, ол эфирде сіз болмадыңыз. Мынандай нәрсе болды. Мен дос болу үшін келген. Шынайы. Соның бір дәлелі болсын, сыйлығымды алып келгем, табыстау бола ма? Сыйлығыңыз бар ма? Қазір міндетті түрде көмекшілер ортаға шығарады, табыстайсыз. Бірақ мен түсінбей отырғаным, мына жерде мысалы Балназым айтады да, ұнамайтын жігітке соны тұрмысқа шыға береміз бе? Сіздер таныс емес адамдарды ұнатуларыңыз мүмкін емес, Балназым, әуелгі баста. Мына жаққа танысуға келген адам бір сағаттың ішінде, бір күннің ішінде, ақнұр айтпақшы жарты сағаттың ішінде сезімім ашылады деген фейк ақпаратты таратудың қажеті жоқ. Адамды тану үшін, ұнату үшін емес, тану үшін бұл кім екен деу үшін кем дегенде бір 2-3 күн уақыт қажет. Ол 2-3 күн сенің қасыңда өтсе ғана. Ал қасыңда өтпесе ұзағырақ уақыт қажет. Ал енді соны танып алғаннан кейін белгілі бір жағдайлар туындап, сен сұрағыңнан емес, бір жағдайға ол қандай реакция берді. Мен мысалы жарымды қашан мысалы шешім шығардым, мен бұл қызға үйленем міндетті түрде деп. Кәдімгі бір осы неге Астанадан бір жаққа шығарып салған кезде, жаңағы вокзалға барған кезде бір көшеде не қайыр сұрап отырған адамға өтіп барды да бір үзім нанын жаңағы қалтасына салып алған, соған берді. Не деген мейірімділік? Мен одан сұраған жоқпын. Сен жалпы қайыр сұраған адамдарға тамақ бересің бе, жоқ па деп сұраған жоқпын. Бірақ соны көрдім көзіммен, және ол мен үшін жасамағанын көрдім, ол өзінің ниет екенін көрдім. Ойладым, міне осындай мейірімді жүрегі бар қыз менің жарым болу керек деп ойладым. Осындай сәттерді көру үшін адамның қасында уақыт өткізу керек. Содан кейін барып қана сен шешім шығарасың. Ұнады ма ол саған, ұнамады ма? Ал енді сендер қараңдаршы, қазақта сөз бар. Ақылды қыз ойға қарайды. Ақымақ қой бойға қарайды дейді. Күнде кездесіп жүрді ғой Шақ мырза. Ақымақ қыз бойға қарайды дейді. Бойға қараймын ғой мен ақымақпын бұл жерде. Енді не істеймін, енді бойға қарап тұрмын. Енді менде бойым ұзын болған соң мен кінәлі емеспін ғой Шақ мырза. Сонда мен сенің кіндігіңе шақ келіп тұр ма не Марғұлан? Соншама бір үлкен бір мәселе болатын да Жандар, сен неге ол сенен қысқа емес, екеуің бірдейсіңдер. Ақылды қыз болсайшы, наоборот, ойына қарап отыр, бойына не қыласың, бір кездескендеріңе бір көпте болған жоқ, бір апта ол Шымкентке кетіп қалды, бір 2-3 кездесу болған жоқ, хотя бы бір тағда бір апта кездесіп, сөйлесіп, белгілі бір себеп болады ғой, ортада тоқтататын. Сен аласындағы бой ұнамайды дейсің, ол дұрыс емес қой енді. Ортаға шыққан сайын,
Сөйлесіп кетсем бола ма? Я негіз жанрда бір ұшқын болмаған сияқты. Себебі адамда бір ұшқын пайда болса, қызығушылық пайда болмаса, ол бойға да қарамайды негізі қызығушылық болса. Мысалға, Арген екеуміздің де бойымыз Арген менен сәл кіші болды ғой, бірақ бойға қарамайсың негізі. Просто сен ішіңде бірдеңке оянбады, сондықтан сен қазір бойды мәселе қылдырып отырсың. Мен енді өзімді қинамаймын ғой. Мен бір нәрсе айтсам бола ма? Ортаға шыққан сайын енді Жаннұр жігітті енді үлкен үміткерін қанша ұнатпасаң да, бойы десең де сыйластық ретінде хотя бы ең ұзын каблуктарыңды кимей қойсаң да болатын еді да. Қазір сен ең ұзын туфлиларыңды киесің, ол да бір жоқ, ол да бір сенің енді басқа деген кішкене туфлима тиіп бастадың ба? Кішкене болсын сыйластығың жоқ. Бойының кішкентай екенін айтасың, бірақ сол нәрсені кішкене білдірмей жігітке де қиындық көрсетпей. Мадина еще шляпа не была. Ал мәсаған керек жоқ, маша айтып отырмын. Осы керек қойсаған да? Келген жігіттерге осы күнге шейін сол кісілерге подстраиваться етуге тырысамыз ғой. Және де мен бір сұрақ қойғым келіп тұр. Марғұлан келген күні Ералы да келген болатын да. И Ералы келгеннен кейін бір күннен кейін бірден махаббаттар басталып кетті. Менің ойымша Жаңылханда бір сиқырлы күш бар ма, әлде қыздардың бір қулығы бар ма, соны мүмкін түсіндіріп айтып бересің. Қалай сенің махаббаттарың солай ашылды, что Марғұлан да Жаннұр екеуінде бір-біріне ашылмай жатыр? Сен Жаннұр оған Мадинаның айтқан сөздеріне ренжіме, оның сөздерінің жаны бар. Бір жағынан сен сол тақырыпқа байланысты айтып отқаннан кейін каблук мысалы ана гипс киіп алған адамды қарап сен бүйтіп отқан сияқтысың да, бүйтіпше аяқтарыңмен гипс па? Сондай бір мазақ болған сияқты қылып айтып жатыр ғой саған. Жоқ, сендер қуасыңдар ма? Мына жерде мен түсінбеймін ше, біздің қатысушылар ше, біздің қызды неге түсіріп отырсыңдар мына жерде? Біреу аяқ киіміне тиісіп, біреу шляпасына тиісіп. Қандай пікір айтып жатсыңдар енді? Сұлтан, ол аяқ киімге тиісу емес қой, оны эмпатия деп айтады. Қарапайым адамдар да оны эмпатия дейді. Мысалы, қалай айтайын, мысалы, аштан өлейін деп жатқан адамның алдына келіп, қалай қарның ашты ма деп жаңағы тамақ ішіп отырған, ол бір ақымақтық. Және біреу келіп, өй, Нұрсұлтан, мына адамның қарны аш, бөлісудің орнына алдында тамақ ішіп отырғаның не деген кезде Жаннұр құсап, енді тамағыма тиесің бе, тамағыма тиесің бе деп ұрысқаның да орынсыз сезімі. Жоқ, шықпаса мен түсінемін да. Эмпатия деген дүние мысалы Мадинаны түсіндіріп отырғаны. Ал жарайды енді жігітке, бірінші кезекте жігіт немене сендерге темірден, болаттан жасалған бір робот деп ойладыңдар ма? Марғұлан оны қанша жерден айтпасаң да, ей сенің бойың аласа менен деп отырған жанына рахат болып тиіп жатқан жоқ. Жігіттің ішінен тынып жатқан бір комплексі бар. Және соны дәлелдеу үшін ұзын каблук киіп алып қасында жүргеннен де ешқандай пайда шықпайды. Мен алдыңғы эфирде мен өзім киіп келсем айтатын едім да, бірақ күнделікті каблукта киіп жүреді ғой. Именно бүгін немнеге каблугына тиеді? Нұрсұлтан тиеді. Тиіспегенде сыйластық көріп тұрған жоқпыз. Жоқ, қатты мен айтайыншы. Қатты кетіп жатқан сияқтымыз да Жаннұрға, өйткені барлығымыз Жаннұрға жабылып жатырмыз. Менің ойымша адамда мысалға бірінші көргенде симпатия, бір андай неме болады ғой адамға деген, нату бір нәрсе болған кезде ары қарай алып кете алады. Егер де ол дүние болмаса, қанша кездесу болсын болмасын, ол дүние шықпайды. Және де Жаннұр мына жігіттің артынан жүгіру керек пе? Қатысушылар не істеу керек? Ол Шымкентке кетті, связьді поддерживала, келді, мына жігіттің уже қызығушылығы жоқ. Және де бірінші кездесуге келгеннен кейін шақырды, бұл жігіт шыққан жоқ, және таныстықты тоқтатып жатыр. Жаннұрдың не кінәсі бар деген менде сұрақ. Қызығушылық қай кезде тоқтады? Камила, соған жауап берші. Ол жаңа бойына тиісіп бастағанда, жігіттің намысына тиісіп бастаған кезде тоқтады. Содан кейін Жаннұр, сен ақылды қызсың ғой, бүгін ғана барлығын жинап керемет болып жүредің, не болып қалды? Аяқ киім шешіп тастаған не лақтырып эфирде отырсың, кішкене киіп әдемі болып отырсаң, ғана аяқ киім не істедің? Нет, осы бар ғой. Мен не істейін деді, киім ба, басыма қойып қояйын енді, сен аяқ киімге тисе деп бетіне лақтырып жібересің ба? Ол деген дұрыс емес қой, сен ақылды қызсың ғой. Алдыңғы эфирде мен етік киіп шықтым ғой, сол кезде айтпайсың ба? Жаннұр, осындай деп айтпайсың ба? Жаннұр, не істесе мінезіңді көрсетіп отырсың мына жерде. Менің тек қана жаман жағымды айтуға. Сен каблукты киесің, біле тұра бойың мәселесі басында сен мәселе қылып шығардың. Ал Жаннұр саған Сәбитжан келсе бойы 1.45, сен соны қабылдайтын едің ғой, дұрыс па? Өйткені оның ақшасы бар. Тек қана ақшаға байланысты ғана сонда сен сезім бар болып тұр ғой. Демек бой кемшілігін де ақшаның биіктігі өлшейді деген сөз ғой Жаннұр үшін. Марғұлан тоқтатқаным, дос болып қалғаным дұрыс болды деп отқан шығар. Жоқ, әлде басқа шешім шығара ма жарнамадан кейін? Жаннұр таңғалдырудан шаршамайды. Сонымен
кенженің сұрағына егер Марғұлан емес, бірақ Сабиджан келетін болса саған үміткер болып, бояласа болса, сен я деп айтасың ғой, я деген кезде Жаннұр не деді? Я дедім. Я деді. А, бірақ мен жана ашумен шығып кетті оның барлығы. Бойы 145 болса да я дейді. Мен бәрібір бойға қараймын. Мен өзімнің жанымда бойы кішкентай. Бірақ ақшасы бар жігіт. Жоқ, әңгіме ақшада емес, әңгіме. Ақтыр, ақтыр. Неге айтуын айта аласыңдар да ақталып отырасыңдар, ашумен шығып отырдым ғой, көріп отырсыңдар, қалай мен ашуланып отырғанымды. Ашулансаң да біліп отырдың ғой, не айтып отырғаныңды біліп отырдың ғой. Диар, Диар, жігіттер жаңа кім, кенже, абылай бәрлерің андай Жаңылханға барынша жабылып отырсыңдар ғой, неге ара қатынаста? Жаннұрға. Ара қатынаста барлық тізгін жігіттің қолында болу керек. Жігіт неге талпынбайды? Таныстыққа келсе неге туысқандарын аралап Шымкент аралап жүр? Таныстыққа келмей жасасын қадамдарын. Неге қызғыналы болып қалу керек? Мен таныстықтарын әңгіме айтып отырған жоқпын, Бота, мен жаңа не туралы айтып отырмын? Туфли туралы айтып отырық. Мен не деді жаңа? Ашуланып айтып жердім дейді да, ол ашуланып айтатын да емес. Жоқ, енді көріп тұрсың ғой, Диар туфлинің өзін ашуланып шешті да, енді қандай киім кисе де өзіне жарасып тұрса болды емес, қыз баласын соның сырт келбетіне қарап соған бағалайсың да, мына жерде кенже айтады, сенің қызығушылығың жанр қашан басылып қалды дейді да, қызығушылық қашан ашылды оның? Сен бірінші соны сұрасаң, қызығушылығын ашатын әне отыр ғой, жасып пиджакта ашылмай отыр ғой. Иә, міне Шахмырза деймін, негізі бойы қысқа болсын, түрі онша емес болсын, біздер жігіттер деген любой қыз сындыра аламыз ғой, сөзбен, қимылмен, іс әрекетпен. Қандай қыз болсын, мысалы әнші болсын, қанша жұлдыз болсын, басқа болсын. Мен ол пікірге келіспеймін, жігіттер кез келген қызды қарат қыз кезде қаратып алады дегенге келіспеймін. Қыз баласын жоқ деді, ол жоқ деген, я деген дегенге де келіспеймін. Егер де маған жігіт ұнамаса, мен вообще сынбаймын ол жігітке. Қойды алдында құрдай жорғалап маған екі этаждық үй сыйласа да, ал егер де жігіт маған сынса, онда то есть мен ұнатсам оны сынып қаламын. Екі этаж жігіт сыйламаған шығар, сол үшін сынбай жүрген шығарсың. Сыйламаған шығар деген қалай кетті, ұсынбаған шығар деп айтса, сен жақсы ұсынатын сияқты ғой саған, иә, соған қарағанда. Маған ұсынбаған қой, сен ұсынған жоқ қой, саған жақсы ұсынатын. Ербол айтып отыр, енді кез келген қыз сындырып отыр. Бірақ қарсы статистикаға жүгінейікші, осы студияда отырған қаншама қыз, бүкіл талаптарыма қарсы болса да, әмиянның биіктігі маған маңызды деген қанша пікір айтылды, айтшы маған. Өткен жолы Ақнұр бастады, Жаннұр қостады, кетті ғой бәрі. Сендер өздерің айтады, маған махаббат қажет. Өмірдің мәні махаббатта сияқты, егер ақшалы болса деген сияқты қып отырасыңдар ғой. Шахмырза, жігітті егер ұнатсаң, оның әмиянына қарамайсың. Тіпті кедей болса да, бірге соны бірге басымен өткізуге дайын боласың. Просто қыз баласын ұнатпағаннан кейін сылтау таппай отыр. Алдында мен Мұратпен таныс тоқтатқан кезде де мен тоже бойды бірдеңе деп кеттім, өзімде ұялдым негізі деп айтуға, бірақ дегенмен де қасында жүрген адамға енді білмеймін, енді Жаннұрға мен Жаннұрды қолдағым келіп отыр, шынымен ұнатпады болды, все сылтау тапты болды. Сылтау өте әдемі деп ойлаймын. Қандай әдемі сылтау? Сол жаңа бойын айтты, басқасын айтты, ең бастысы жоқ, сен нақты айтсаш сылтауыңды, өзінің бойы ма, әмиянының бойы ма, шотының бойы ма қысқа болған, қайсысы, несі қысқа болған? Марғұланда тағы так барлығы бар ғой, Марғұланды көріп отырсыздар ғой, қандай идеальный. Бірақ енді сен жаңағы Сабитжанмен салыстырып отыр ғой, иә, Камила? Иә, бағанадан бері екеуінің ортақ жанкүйерлерің ғой. Бағанадан бері негізі Жаннұрды қолдап отырмын ғой, бірақ та каждый раз Сабитжан деген кезде иә мен дайынмын деп кетесің де, меніңше Сабитжан келмейді вообще, саған да маған да келмейді деген ойдамын. Просто бір Сабитжан келеді деп айттым ба, Камила? Шахмырза, көрдіңіз ба, қыз баласы эмоцияны жақсы көреді. Сабитжанды неге қаз таңдап отыр мысалға? Мүмкін таңдамағансыз, бірақ жоқ, ақшада емес мәселе. Ол ақша беріп жатқан жоқ қой Жаннұрға. Жаннұрға сыйлық беріп жатыр, көңілін аулап жатыр. Жігіт не істеді? Жігіт көңіл бөлген жоқ. Сыйлық қазір ғана келіп тұрған шығар, бірақ көңіл бөлген жоқ па? Бөлген жоқ конкретно. Қызға не керек? Бірінші көңіл керек. Сіздер ойлайсыздар, сыйлықпен ғана қызды жаулап алуға болады деп. Жоқ, привет қалайсың деген өзі де бір внимание ғой. Жоқ, сыйлықпен ғана болып отыр ғой енді бұл жерде. Жоқ, бұл жерде негізінде қызды қанша жерден ақшамен аптап, күміспен қаптап алтын аптасаң да, егер оны қарамайтыныңыз қарамайды, егер сен оның ішін пысырдатын болсаң, егер ол қыз сен күлтірте алмасаң, не керек бар ол қызға? Ақша болса, ақшасы болса да, бірақ жоқ, білмеймін енді Нұрлан, ақшасы болса іші пысады дегенге келіспеймін. Мысалы қарашы, қара құндос, қара келінмен келді міне, тарарарара келді міне, иә, 100 000 теңге бетіңе лақтырдыпейді міне, таксиіңе төленді міне, бриллиант ашты. Түріңе қарап отқан жоқсың, бірден көзіңе түсті, кеттік деді. Бүгін кешке Дубайда кешкі ас ішеміз деді. Міне Дубайда просто міне
Дубайга барып демалмайсын, просто аш ишесин, Дубайга барасын, аш ишесин, кайтып. Мен битип айтатын едим, ана остановкада мен жигитим күтүп тур автобуспен барам деп айтатын едим. Болду, сөзүм кате негизи. Койшо. Корона агент масала, мине. Ахлар айчы өтүрүп айтып тур го, а? Ахлар айчы энди өтүрүп айтып тур. Кондоз акча акча деп көп нерсе айтат го, жигиттерге тийип чагып өтөт, жумуш туралы тийип чагып өтөт. Дадияр, канча жылды эсени? Жумуш табам, жумуш истейме, караоке истейм деп айтат да, энди ошо жерде Кондоз энди кичкене Kımbat köylük şetel bәрі болады, бірге барады, бірақ бәрі қызық болмаса, бәрі жігіттер деп қоя салшы деп. Мынақта мен көңілме шығатын күлдіріп алатын, бірақ жағдай жоқ болса да сонымен қызық деп сол жігітке қарайды бәрі. Құндыз дұрыс айтады, Шақ мырза. Құндыз бүйтет, асловкада жігітіне бүйтіп бара жатады да, и жаңағы сымбат жігіт көреді бүйтіп артынан кетіп қалады да осы. Жоқ, Даниял қанша қырылды сенімен осы ақша үшін? Жоқ, ол жаңағы Құндыз маған айтып жатыр да, мен мотивация болсын деп айтамын ғой дейді да, оны неге маған ғана айтасың? Эй, остановкада жигит таңдағыш болсаң, Кондоз әділет неге таңдамадың сол кезде? Құдайға шүкір көлік жасадым, Кондоз. Негізі ондай ақшасы бар жігіттер қарапайым қыздарға қарайтын шығар, бірақ өзінің де бір талаптары болады ғой олардың. Мен білмеймін, ол да бір оқымысты баған айтып жатырмыз ғой, білімді сондай қыздарды іздейді, қарапайым деген сияқты. Маған ақша керек, ақша керек дейтіндерді таңдамайды. Кондоздың фокусын айта салайыншы, бұл жерден жарайды, Кондоздан да бір меркантильный қылуға тырысып жатыр ғой жан жақтан. Бірақ Кондозға ең бастысы жаңағы адамның ақылы, одан кейін еңбекқорлығы бір потенциал болса, мысалы, ең бастысы сол деп ойлайды, и потенциалы бар адам биік шыңдарға жетеді деген ниеті бар, и мен оған қолда бола алам деген ойы ғой. Бірақ бұл жерде қараш, мысалы сендер айтасыңдар, иә, Жаннұрға не үшін тиісесіңдер, ұнатып аптал жігітті енді үйленіп кету керек пе? Мен мысалы былай ойлаймын да, мысалы Марғұлан, сен үшін мысалы қыздың ертең отбасыңда үйіңе келін болып түскенде қандай әрекет жасап, қандай сөзге қандай жауап беретінін бақылау үшін бір ортаға салып, белгілі бір жағдайдың ішінде өзің қалай ұстайды екен, соны бақылап көру маңызды шығар, иә? Мысалы Жаннұр қазір Марғұланға тұрмысқа шықсын деген біз жоқпыз. Бірақ Марғұлан үміткер. Жаннұрды жақсы болсын, жаман болсын, бойы қандай болсын, әйтеуір бір таңдап келген үміткер. Балаңды балам ретінде көрем, сені адам ретінде сыйлайым деп таңдап келген бір үміткер. Бұл Жаннұрды таңдаған жігіт, Жаннұр таңдамай қойсын, бірақ бұл жігіт Жаннұрды таңдады. Осы жігітке енді болашақ жарына қандай қамқорлықпен ілтипат көрсететінің үлгісін көрсетіп барып, бірақ біз бірге бола алмаймыз, Марғұлан. Бірақ менің сыйластығым осындай. Марғұлан, сіздің бойыңыз кішкене сәл аққаны менен кіші болғандықтан, мен бүгін биік өкшелі аяқ киімді кимеймін деп айтудың өзі, мына жерде мысалы аяқ киімін жан жаққа лақтыру емес, кәдімгі ашуланып кеттім деп ақталу емес, кәдімгі болашақ сол жарыңа келем деп жатқан Сәбитжанға Жаннұр міне осындай бола алады деп көрсетуде тұрған не бар, айтыңыз? Жоқ, Шақ мырза, қай іс қимылмен сөзімен үміткердің ұнатқанын көріп тұрсыз. Даже Шымкентке кеткен кезде ұнатқан жігіт не істейді? Ол эфирді көреді, Жаннұр осылай істеп былай істеп қарайды, бақылайды, және бір көз қарасымен қарамайсыз ғой Жаннұрға даже. Әрине, өйткені балазым Марғұлан үшін таныстық өткен жолы эфирге шыққанда бойды естіген деп тоқтаған. Мүлдем осыған дейін болмады ғой ондай, бір көз қарас болмаған. Айтып отқан сөзінің жаны бар. Не бар жоқ, жалпы сіз жоқ кезде, үміткер болып келген кезде де Жаннұр тарапына бір қарамаған. Тек қана өзі... Не үшін қарайды бойыны менсінбей отырған қызға? Бойын менсінбеген алдыңғы эфирде ғана білді ғой, оған дейін міне бір алғашқы таныстық. Бірақ Марғұлан, сіз маған ренжімеңіз. Өзім және өзім жайлы әңгіме болды. Бұл жерде Жаннұрға деген бір қызығушылық, Жаннұрды ұнатып келдім ау, ол қандай адам екен, бір білейінші. Білген былай тұрсын, бір түріне қарайыншы, жүзіне қарайыншы деген болған жоқ жігіттің бойында. Болмай ақ қойсын, таныстық жалғасатын түрі ақ жоқ. Марғұлан қанша жерден жаман болса да, сол жамандығымен қазір тұрады да кетеді өзінің өмірін сүруге, иә. Бірақ мына жерде мен сұрап отырған дүнием басқа ғой. Жаннұр өзін неге жақсы көрсетпеске, неге Жаннұр өзін кәдімгі жар қылып алуға тұрарлық кәдімгідей бір қыз ретінде көрсетпеске, мен соны түсінбей отырмын. Шақ мырза, Құдайға шүкір ұнатпағанына ертең қиналып қалушы еді Жаннұр. Сен мені естіп атсың, сен неге? Жігіт жақсы, жігіт жаман емес, просто басқа ниетпен келген. Балназым, сен мені естіп атсың, мен не дедім?
Марғұлан мен қосылсын, неге оған ғашық болмадым деп тиісіп отырмын ба? Я, сіз неге жанарға ашпады? Мен осы көрсе қайғылағы мен тыңдайсың. Неге ұнатпады? Неге дұрыстап? Ол дұрыстап барынша сыйластықпен сөйлескен. Балназым, қайталап айтамын. Жаннұр Марғұлан мен қосылмасын. Нүкте. Жаннұр Марғұланды ұнатпасын. Нүкте. Бірақ Марғұланның қасында өзін керемет кішігірім, кішпейіл жанағы, керемет үлгілі бір болашақ келін ретінде, тәрбиелі қыз ретінде, жақсы ана ретінде неге үлгісін көрсетіп, келесі үміткерді шақырмайды, неге? Жоқ, шақырмайды. Барынша сыйластықпен қараған және де жігіттің ниеті басқа болғаннан кейін қыздың де несі, желаниесі болмады. Демек сенің ойыңша жігіттің алдында төпілей лақтыру сыйластықтың белгісі. Жоқ, балназым, не айтып бердің? Жалпы жігіттің бұл жерде басы деп кетті деп ойлаймын. Өйткені шетелге жаңағы танымайтын жігітпен бірге барам деген қыза қандай жігіт ойы кетеді деген ойдамын. Сол егер жігіттерді ғана жақтай бересің, осы менде бір қыз жақтамады ғой. Сіздер қатар сөйлесіп жатсыздар. Алло, қыздар. Екеуіңіз қатар екі микрофонмен бір уақытта сөйлеп жатсыздар. Ол дегеніміз, Мадина, сен микрофонды аласың, сөйлеп жатасың. Және дәл сол уақытта Ботада микрофонды алып сөйлеп жатқан болады. Екеуіңіз Мадина ан жерде, Бота ан жерде отырып бір-бірлеріңізді көрмесеңіздер, мейлі деп айтатын едім. Қарама-қарсы отырып қалай көрмейсіздер бір-бірлеріңізді? А? Бірақ кенже... Одан кейін білімділік туралы әңгіме айтамыз, е? Бұл элементарлы нәрселер ғой, біреу сөйлеп жатқан кезде сөйлемеу болды. Бірақ кенже дұрыс сата айтты ғой, Камила. Кенженің не айтқанын естіген жоқпын. Мына жақта жамырап бір микрофонға екі микрофон қатарынан сөйлеп жатса қайдан естисің? Мен айтайын ба, не айтты? Сіз айтыңызшы. Енді Марғұлан қай жермен сыйластық танытады? Не үшін сыйластық танытады? Егер қыз тікелей эфирде ақшасы болса, бойы 1.45 болса да келе берсін, мен қабылдаймын. Ал егер маған жаңағы танымайтын біреу жанкүйерім ретінде жаңағы Парижге кеттік деген кезде бара салам деп отырған қызға не сыйластығын білдіреді деп отырмын. Ал енді жауап беріңдерші осыған. Жоқ, Шахназа, негізі... Марғұлан, неге сен ондай қызға сыйластық білдіруің керексің? Егер ол танымайтын, өмір көрмеген бір адамға ақшасы болса, Парижге бара беремін деп айтып отырсын. Сол үшін таныстық оқиық, дос болып қаламыз. Мені сол үшін деп отырмын ғой. Бізде... Негізі Шах мырза... Марғұлан енді Шәкеңнің сөзін елесіп кетіп, иә, сол үшін таныстық тоқтат деген жаңа ғана басқаша айтып отырған едіңіз ғой. Иә, иә. Шах мырза, бір минут сөйлеуіме рұқсат па? Иә, әрине. Сыйлығымды әкелесіз, содан кейін айтатынымды айтып жібере алайын. Сыйлығын жеткізсе бола ма Марғұланның? Екінші мәрте сұрап жатырмыз. Жаннұрға деген. Иә, міне. Негізі, мейлі таңғы екіде тұр, мейлі түскі жетіде тұр, маған сенмен дос болу керек, болмасам да екі метр. Қос иығым беліңде тұр, мен тұрғанда тексен отыр, сосын жанды туфли киіме тақасы бар дециметр деген көт. Достылар. Және мынау осы жердегі мен баста келгенде айтқам, ешқандай қатысушылармен мен негізі дос болу үшін келгенмін. Сондықтан мынау сіздердің ұжымдарыңызға менің атымнан. А, ұжымға? Қатысушыларға ма? Бастап тәтілеп шай ішіп. Қатысушыларға дейікші, иә, қатысушылар өздері бөліп жейді, мына жерде тәтті шоколадтары бар. Сонымен бізде танысып бітті деп ойлаймын. Дос болып қаламыз. Басқа артық сұрақ ештеңе айта алмаймын. Болды. Бірақ дегенменен жаңағы Жаннұр қайталап айтам. Марғұланмен ары қарай танысып деп айтып тұрған жоқпыз. Марғұланға үйлен деп отырған жоқпыз. Бірақ енді Марғұлан сені таңдап келген бір жігіт ретінде болашақ күйеуіңе қандай бір құрмет көрсетсең, сондай құрметтің үлгісін көрсетіп, болашақ шынымен де осы жобада күйеуің болатын адамның келуіне неге ықпал етпейсің? Жоқ, мен негізі таныстық тоқтаған тоқтайтынын мен білдім. Және де мен жақсы шарп салғым келген. Бір осы маусымда ең үміткерлерімнің арасында ең дені дұрыс, ең жақсы адам осы Марғұлан деп айтқым келеді. Жаннұр. Шынайы. Ал, ал, ақтаңдар. Жоқ, шынайы ниетпен келген деп айтқым келеді. Шынайы ниетпен. Шынайы ниетпен келмеген екен, қайдан көрдің? Және де мен осы неше бесінші үміткерім ба, бесеуінде де осы жерде мал болып қалып тұрмын, мал болып үйреніп қалдым. Сондықтан да Марғұлан... Жоқ, мынау не сөз, айтшы маған, не сөз? Енді дұрыс қой, мен ашуланып, қазір мен шынымен де қатты ашуланып тұрмын.
мен барымша жақсы тоқтаттым келді осы жерде таныстықты. Бірақ қолымнан келмей жатыр, енді не істеймін, үйреніп қалдым осылай көміліп. Қатысушылар да барынша тиісіп қалуға тырысып жатыр ғой. Негізсіз тиісіп жатыр деп ойлайсың ба? Өйткені біздің Марғұлан екеуміздің арамызда бір ұрыста басқа нәрседе ештеңе болған жоқ. Сыйластықтан басқа ештеңе болмады. Сыйластық болды тек қана екеуміздің арамызда. Егер жаман нәрсе болса, қазір айтпастаңшы. Ешқандай жоқ. Жоқ, мәселе жандосен. Айтып до конца мистик. Жандосен, мынандай нәрсе қараңдаршы. Бір минут, да? Мысалға, бәрі осы арада жан жақтан. Біздің қасымызда ешкім болмады да. Отырып айта беріңіздер, yeah. Ретро. Біздің қасымызда ешкім болмады. Бізде ондай ренжитіндей, бір-бірімізге дейтін өкпе ренж айтатындай, ешқандай бізге не жоқ, негіз жоқ. Жақсы сыйластық, жақсы таныстық. Енді әркімнің енді өзінің талғамы бар ғой мысалға. Мен де өзім өмірімде, бұл кісінің де өзінің өмірінде, бірақ бір-бірімізге дос болып шештік. Мен сол достықты айту үшін осы жерге келдім. Өйткені мен де бұрын ажырастым айтып отырмын ғой. Содан кейін екінші рет өмірде қателесім келмейді. Дұрыс. Сондықтан бір-бірімізге таңдауымыз осы достыққа тірелді. Осыны ел халықтың алдында мен шынымды айтсам, ешқандай хайп үшін келгенім жоқ. Бұрын үйленгенімді барлығы білет. Қараңыз, білет. Менің айтқым келгені, енді осы өмірлік адамды басқа бір адаммен, басқаша бір көзқараспен қарамай, адам бар деген ниетпен көру болды. Жәке, мен қоса кетсем бола ма? Марғұлан, негізі сен келгелі енді бүгін ғана көріп отырмын ғой, жалпы өзіңді дұрыс жағынан көрсетіп жатсың да, бұл жерде болып жатқан әрбір нәрсе жалпы себепкер болады да, сенің бәлкім бір көрермен бәлкім сені көріп ұнатып та қалуы мүмкін. Сондықтан әр нәрсені тек жақсылық тер деп айтып келеді. Иә. Шәке енді айтып отқан сөзің жаны бар жаңа. Бірақ енді жандырды ғой. Жандырдың тарапынан жаңағы мен малмын, дені сау. Осы жерде мен уже айтқым келеді бір білімділіктің, дипломның мәселесі осы жерде қозғасақ болады да, интеллект жоқ та адамды деген. Жаңа не сөздер, келесі келген үміткер қарайды қалай дейтін нағызға деген сияқты. Сонда да ашуланбай, өзіңді барынша жақсы көрсетуге тырыс, өйткені келесі үміткерің келеді, бәлкім сол дені сау болады шығар. Қақтан білесің. Негізі Марғұлан, қарашы, сен айтып жатсың ғой, таныстық бізде жақсы болды, сыйластық ретінде қалайық деген сияқтышы. Бірақ оны біз көріп тұрған жоқпыз ғой, Марго, түсінесің ба? Ол сыйған таныстық жарқысы жүрген шығар, бірақ ол бізге үйтіп көрінбейді. Сол үшін біз айтамыз. Саған нешін бе көрсетуім керек, айтшы? Сен онда сыртта барды. Жаннұр, мәдениет қайда қалды? Сен Ақтаудың қызысың ғой, бетке ұстар деген. Сөз шал сөйлемеші, шал білмейді. Жоқ, кім? Сен асылып отырсың ғой, Жаннұр. Әркімге не айтса да соған қарама-қар сөйлеудің қажеті жоқ. Саған жақсы болсын деген мақсатта айтып отырмыз. Бағана сөзің біресе мал дейсің, ол не деген сөз? Екіншіден жаңағы дені дұрыс деген оларда адам ғой, адам баласы ғой. Сөзім өте жақсы, керемет болды. Мен кереметпін деп жатқан жоқ, менде қателіктерім бар, маған түсіну қажет жоқ. Жалпы айтып жатырмын, дені дұрыс деген не деген сөз ол. Оларда адам ғой. Сен де мені көңілің келіп тұр, бір сөзіңді ұстап ал. Жаннұр, сен қазір айтшы, болды, иә, танысып тоқтады. Енді келесі үміткерлер бір малшы үміткерлер келсе екен деп, что менің тілімді түсінетін дегенде ғып айтшы енді. Мен деп айтып отырсың енді мына сөзді конкретно айтқан. Қалай қалай деді, қалай деді? Шабан, келесі үміткерлерім шабандар болсын дейді да, мал бағатын. Мен Шақ мырза өзің айтып отқаны рас па енді? Саған солай. Сен Еркебұлан тоқтайды, тыңда. Түсінесің, сондай адам ғана келу керек па, не істеу керек? Қазір міне Еркебұлан, сен мына Диярдың сөзі мына жерде өте керемет. Бір емес, екі емес қойсаңшы. Бағана Құндызды түсірдің, мына жерде Жаннұрды қатты түсіріп атсың. Бір. Сен сол кезде жаңа ер азаматты көтеріп, сол кезде ер намысы бар екен, қыздың намысын төмен тапта көріп па сол кезде? Жоқ, ол жерде абылай ол өз сөзін өзіне ғана айтып жатыр ғой. Өз сөзін Нұрлан Нұрбол үндемей отқан бала. Данияр, біз қорамаңдар мына жерде. Енді өз поддержать етіп отырмын, мен мал болып отырмын деп. Жоқ, сөзге жабыса бермей болмайды ғой. Жоқ, енді айтып қалыпты, жынданып отыр, айтып отыр. Не нәрсе айтып отырған жоқ. Ашу дұшпан, ақыл дос дейді. Абылай, абылай, адам қанша ашуланып тұрса да қай жерде тұрғанын ұмытпау керек. Жоқ, қай жерде ашуланып тұрса. Шынымен сен неге дәл осы сөзді қолдандың эфирде? Яғни сен кімсің деп ешкім сұраған жоқ қой. Мен адам құсап таныстықты тоқтаттым келді мына жерде. Бір сыйластықпен тоқтаттым келді шынымен де. Менің басқа ойым болған жоқ. Бірақ сыйластықпен тоқтатуға мүмкіншілік беріп жатқан жоқсыздар сіздер. Жан жақтан сұрақ қойып кетті. Біз сыйластықпен тоқтатуға мүмкіндік бермей отырсыңдар. Мен неге сыйластықпен тоқтаттым келді, не істеймін енді? Айтайын ба не істеймін? Мысалы қараш. Топ туфли деді, то басқа деді, не істеймін айтыңдар.
айтыңызшы. Мысалы Жаннур жігітке бойын қысқа деп айтпау. Айтам мен, мен айтам, айтқым келет. Жігіттің бойы қысқа болса, қысқа деп айтқым келет. Онда сіз ренжіп қалдыңыз ба соған? Ренжідіңіз ба? Бізге достық болды. Андай көп сұрақ керек емес, мындай деңіз, бізге достық болды, бітті. Басқа ешқандай сұрақ керек емес. Солай дос болып кетті. Марғұлан, сен түсініп тұрған жоқсың. Иә, сіздер доссыздар, біз ешқандай шүбәміз жоқ болған. Біздің уайымдап отырған сіз кетесіз, бұл қыз қалады. Ертең кезекті үміткер бола ма, жоқ па? Тұрмысқа шыға ма бұл қыз, жоқ па? Мынандай мінезімен сен елестетші, сен көрерменсің. Сен мына осындай жанрды көріп отырсың, мына өзін осылай атап отырған. Мен мынаумын деп. Сен келесің бе бұл қызбен танысуға? Енді әркім өз өмірі бар ғой. Мен ештеңе айтпаймын. Отыр, отырмын мен енді. Енді кішкене шет, яғни ең төменгі шегара болса да бір енді мәдениеттің нормасының ең төменгі шегарасы болса да соған да сай болу керек қой. Соны айтып отырмыз біз. Әйтпесе Марғұланға тұрмысқа шық деп отырған жоқпыз, доссыздар. Шүбәміз жоқ оған. Енді дос ретінде айтсаңыз, бәлкім сізді еститін шығар. Әй Жаннур, сен тұрмысқа шығуға келдің бе? Есі дұрыс ер азамат, сенің сөзіңе, бойыңа, қылығыңа қарап сені алады. Жаңағы халықтың ортасына жаңағы мінезіңмен сыйысасың. Соны дұрыста кішкене түзе. Әйтпесе мына жерде 20 маусым отырсаң да ешкім келмейді, өйткені қажет емес ол ешқандай ер азаматқа деп. Бір ауыз сөз айтсаңыз бәлкім түсінетін шығар. Жарнамадан кейін және келесі таныстық кімдік? Аружан мен Арген мәселесі де талқыланады жарнамадан кейін. Марғұлан айтып жатыр, біз дос болып қалдық. Мен дос болғым келеді деп. Енді досыңызға бір ауыз сөз ақыл айтып кететін шығарсыз мүмкін деп жатырмыз. Е, енді сабыр түбі сары алтын дейді ол. Өмірде сабырлы болған дұрыс. Басқа бүкіл тілекші жандар айтып жатыр ғой енді өзінің әңгімелерін. Енді оған үстіне қосып айтқым да келмейді, шынымды айтсам. Өзің ақылы өзіне жетеді. Сол тілекші жандарға ұрсып беріп отыр да, Жаннур. Шын айтам, енді бұл жерде сен ниетімізді түсініп отырсың ба? Марғұлан қазір кетеді. Болды. Терең тыныс ал. Бәрі жақсы. Бірақ Марғұланнан кейін де үміткер келсін деп тілейсіз бе? Жоқ, әлде үміткер келмесін, мен мына жерде осылай отыра берейін дейсің? Әрине келсін деп тілеймін. Ал енді сол кезекті үміткер, жаңағы өзің айтқандай, есі дұрыс еместерден есі дұрыстарға көшетін болсақ, бірақ кешіріңіздер, мен айтқан жоқпын өйтіп. Бүкіл Жаннурдың бұрынғы үміткерлерінің есі дұрыс емес деп Жаннурдың өзі айтты. Бұның өзі бір қателік. Келісесің бе? Өйткені енді осы күнге дейін келіп жатқан үміткерлердің барлығы не үшін келгені белгілі болды. Және де Марғұланның ниетін көргеннен кейін енді ең дұрыс адамы деп. Не үшін келіпті ал? Енді шынайы танысу үшін келген шығар енді менімен. Жоқ, дейінгі үміткерлер не үшін келіпті ал? Енді кішкене өздерін көрсету үшін. Өздерін көрсету үшін? Иә. Ал Марғұлан ондай емес дейсің? Марғұлан ондай емес деп айтатын едім, қазір ән айтпайтын болса. Давай, без проблема. Бірақ Марғұлан ән дайындап келді. Сол ойда қалатын болса айтпай ақ қойған. Жоқ, айта беріңіз. Мен айтқаныңызды қалап тұрмын қазір. Жоқ, Жаннур, саған сен малсың, сен есің дұрыс емес десе саған тема. Бір кенже. Қоймайды екенсің, болды ғой. Дайындап келген әні бар екен. Шынымен де сабырлы екенсіз. Сізге де енді түбінде сол сары алтынға жетуіңізге тілектеспіз. Рахмет. Әніңізді айтсаңыз болады, ортаға шық. Қошеметпен әрине қатысушылар. Ән жақсы екен, бірақ досыңыз сынап тастады ғой жаңағы. Неге? Білмеймін, жаңағы досыңыздан сұраңыз неге екенін. Шақмырза, жалпы әнді керемет айттың ғой. Бағанан бері негізі сен жақта болып едің, бірақ ән айтып хайптың өзің ақталып жатсың да, бағанан бері хайп жоқ, менде хайп жоқ деп. Мен түсінбеймін бар ғой, бұл жерде Марғұлан келіп, мысалы қарашы кенже, мысалы Марғұлан келіп алғашқы кездесуден бастап, мысалы мен IT маманымын, мен интернетпен жұмыс істеймін деп, содан кейін кездейсоқ ән айтып кетсе бір түсінікті болады деді. Ол келген баста мен бірінші некеммен, жаңағы некемде ажырасқан себебім жарым өнерімді түсінбеді. Мен жүрген жерде өнер деп жүретін адаммын. Мен жүрген жерде ән айтып жүремін. Мен жалпы жүрген жерім өнер болғанын қалаймын деп айтатты. Содан кейін сол адамның ән айтқанына таңғалу қаншалықты жалпы? Вау! Жоқ, бағанан бері ақталып отты да, осы эфир кегелі бері ақталды. Мен жаңағыдай хайп үшін келген жоқпын, хайп үшін келген жоқпын дейді да, бірақ ән айтып кетеді да осы жерде. Білмейсің, кенже, өлең айтқан қай жер хайп?
Өнерін көрсетіп атсыз. Өз-өзін көрсету. Хайп деген өз-өзін көрсету деген сөз. Жоқ, кенже әу демейтін қазақ жоқ қой, ода тұрған ешеке жоқ. Әнін айтып отыр. Кенже қателеспесем, қатысушы болып келгенде сенде жалпы Мадинаны ортаға шығарып алды. Ол қонақ кәде. Қонақ кәде деген ол басқа нәрсе. А бұл жерде ешкім ән сұраған жоқ. Ешкім ән сұраған жоқ. Қонақ кәде сұраған жоқпыз. Өз ән айтып жатыр. Қатысушылар жерге түсесіңдер. Яғни бұл түпкі мақсаты қайып деген. Жерге түсесің ау кенже. Үміткер де кәдімгі біз сияқты адамдар. Жаннұрдан ән айтқан қателеспесем бе? Иә. Осы студияда. Иә, иә. Келген кезде айттым ғой. Ішің етпес енді әнші ғой. Әнші өзін көрсету керек қой енді не дегенмен. Өзінің өнерлерін көрсету керек. Дұрыс, мен қолдаймын досым. Досым, қолдаймын сен ән айтқаның өте керемет. Мен сені әрқашан қолдап жүремін. Жақында клипің шығыпты. Если что, клипін көріңіздер, жаңағы Титаник дегенге клип түсірген. Соны көріңіздер. Босамады. Кездеспегеніміздің себебі сол Титаник деген видео затын түсіремін деп кездесе алмай қалдық. Болды сол. Бірақ енді жаңағы кіре беріп жаңағы бейнебаянды көрген сайын неге кездеспегендеріңді есіңе алып отырасың. Жарайды ендеше, Марғұлан, рахмет келгеніңізге. Жаннұрды көрсететінін көрсетті, гүлін алды. Сізде жалпы өз айтарыңызды айтып, әніңізді де айттыңыз. Шығарып салайық енді, досыңызбен қоштасыңыз.